Bugün şunumen keremet kinoga şolu jasaymız. Bul filmdi mündettü türde körü kereksizler, eger körmegen bolsaŋızdar. Bul film şunumen de keremet, mağınası zor. Endişe kettik. Кино басында Кришна деген жігіт поезға отырып Мумбай қаласына келеді. Бір таксист өз-өзіне көлігінің айнасына қарап, "Сен нағыз сұлусың" деп өзін айтып отырады. Кенеттен бір көлік айнасын сындырып кетеді. Жаңағы таксист ашуланып жатқанда қасына Кришна келіп, "Такси керек" дейді. Жол бойы Кришна оған сұрақ қоя береді. Енді таксист жігіт оған сұрақ қояйын деп еді, Кришна оған, "Біз келдік" дейді. Сосын көліктен түсіп, "Мен қазір келемін, күт мен" дейді. Кришна өзінің жалдап қойған қонақ үйіне келіп, жуынып жеңілдеп қайтадан шығады. Сосын таксистке, "Мына барға тоқташы, мені күт" дейді. Кришна ішіне кіріп, сусын алып отырғанда бір топ банда жігіттер келеді. Олар Кришнаға келіп, "Не үшін келдің" дейді. Сонда Кришна, "Мен Кришнамын, мен ағамды іздеп жүрмін, есімі Раджу" дейді. Бірден бұлардың түрі өзгеріп кетеді. Кришна оларға, "Сіздердің бастықтарыңыз Амар білет" деп еді дейді. Жігіттер сосын, "Ешқандай Раджу жоқ бұл жерде" деп кетіп қалады. Кришна қоймаған соң оны құлатып жібереді. Маңайда бір шал отырады. Ол Кришнаны шақырып, "Мында кеш" дейді. Сосын оған қарап, "Сен кімді іздеп жүрсің" дейді. Кришна оған, "Раджу" деп еді. Сонда мына шал, "Раджу емес, Раджубхая, арыстан" дейді. "Сен әлгі сілімтіктерден сұрап жатсың, ол шие бөрілер арыстанды қайдан біледі" дейді. Раджубхайды көрсетіп қалады. Сосын ол шал, "Ал сен кімсің" дейді. Кришна болса, "Мен оның інісімін" дейді. Шал оны құрметтеп қасына отырғызады. Біраздан кейін Кришна шыққан кезде таксист қашып бара жатады. Кришна оған, "Не болды" дегенде таксист оған, "Мен естідім, сен Раджубхайдың інісі екен бәледен аулақ" дейді. Бірақ Кришна көлігіне отырып алады. "Әрекеттік" дейді. Сосын ол Маноджи деген кісіні іздеп келеді. "Раджудың інісімін" дейді. Содан кейін шығып бара жатқанда бір бала ноутбугын ұрлап әкетеді. Таксист келіп, "Бұл жерде бәрі ұрлықшы, байқа" дейді. "Пока я буду менять переднее колесо, они заднее отвинтят." Бір кезде баланың ата-анасы ноутбукты қайтадан әкеліп тұрады. Ноутбукты ашсақ, Раджубхайдың суреті тұр екен. "Кешіріңіз, ол жақсы адам, ұлымыз ақымақ болды" дейді. Таксист оған, "Көрдің бе, сенің ағаңның атын естісе жұрт шошиды" дейді. Сосын Кришна мешітке келіп, Амар деген жігітке келіп, өзін таныстырып, "Мен Раджудың інісімін" дейді. Содан су жағасына барып, мына кісі айта бастайды. "Кезінде сенің ағаң Раджу мен Чандру осы қаланы басқарған" дейді. "Екеуі керемет дос еді. Бала кезден бастап бірге жүрді" дейді. Раджу және Чандру кәдімгідей жұрт сыйлайтын беделді азаматтар болды. Қастарында өзінің адамдары бар. Осылай жүргенде бұл қалаға жаңа комиссар келіп, бәрін шетінен қамай бастайды. Осыған ызаланған Чандру, "Кім ол соншама, бірдеңе істеу керек" дейді. Раджу ойланып тұрып, "Бүгін комиссардың қызы тұрмысқа шықпай ма? Біз оның қызын алып кетеміз. Ал ол комиссар біздің адамдарымызды шығарады" дейді. Раджудың адамдары әдейі жасанды жаңбыр жасап, бәрі қол шатыр алғанда, Раджу өзінің қол шатыр мен комиссардың қызын алып кетеді. Қыздың есімі Джива. Сосын Чандру комиссарға қоңырау шалып, шарт қояды. "Қызыңыз бізде, ал сізде той болып жатыр. Босатыңыз оларды, сонда тойыңыз жалғасады" дейді. Комиссар ашуланып, "Кімсің соншама? Мен онсыз да қызымды құтқара аламын" дейді. Сонда қасындағы комиссардың көмекшісі, "Осы жолы келісе салайық. Сізде той болуда, ал сосын қайтадан оларды ұстап аламыз" дейді. Солай комиссар көнеді. Сосын Чандру Раджуға қоңырау шалып, ол келісті, "Қызды жібер" дейді. Раджу Дживаға, "Бара бер" десе, қыз оған, "Сәл кешігіп барса бола ма? Мен ол жігітке тұрмысқа шыққым келмейді" дейді. Раджу болса, сәл кешігу үшін кішкене Дживаны қалада қыдыртады. Джива жолда Раджуға, "Негізі мен өзім кеттім, сендер алып кеткен жоқсыңдар. Мен ол тойды қаламадым, өйткені оны сүймеймін. Осы той болмасын деп тілеп отыр едім, дәл осы уақытта сен келіп қалдың. Мен кете салдым" дейді. Раджу таңғалады. Джива болса, "Кинотеатрға барайық" деп бірге барады. Осылайша уақыт келгенде Раджу оны үйіне апарып тастайды. Сосын артынан көшеде Джива Раджуды Бхайдың көлігін көріп қалып, оған рахмет айтады. "Тұрмысқа шықпайтын болдым" деген екен. Артынан тағы да әлгі қызды ұрлап әкетті деген сыбыз шығады. Оған әкесі комиссар тағы да осы топтан көреді. Сондағысы Джива бір жігітті тауып алып, оған өтірік бандит болып, "Мен ұрлап әкеттім" деп айтты деген екен. Жігіт ондайды білмейді. Сонда Джива, "Міне қара, Раджу осылай жасаушы еді" деп көрсетеді. Сол кезде артынан Раджу келіп қалады. Ол Дживамен шығып бара жатса, комиссар әкесі келіпті. Сонда Раджу комиссарға қарап, "Қызыңыз тұрмысқа шыққысы келмейді. Сіз демалыс салыңыз, сосын қызыңызбен сөйлесіңіз. Сосын шешім қабылдаңыз. Тағы да қызыңыз жоғалса, бізден көрмеңіз" деп кетіп қалады. Артынан Джива тағы да Раджуды көріп қалып, тағы да рахмет айтады. "Әкем сен айтқандай жасады. Енді әкем маған, 'Өзің жарыңды таңдайсың' деп айтты" дейді. Уақыт өте келе Джива Раджуға жақындап, "Мен өзімнің жарымды тапқан сияқтымын. Ол сенсің" дейді. Солай екеуі кездесе бастапты. Арада біраз уақыттар өтіп, Раджудың адамдары оған сөзбен
тиісе бастайды. Комиссар біздің адамдарды ұстап жатыр. Енді біз оның қызын ұрлай алмаймыз. Біреу қарсы болады ғой деп бір-біріне айтып күледі. Раджу үндеместен кетіп қалады. Жігіттердің сөзіне бола ол мүлдем Дживаның қоңырауына жауап бермей қояды. Осы кезде бір жақта Имран деген басқа авторитет пайда болады. Кешке бір мереке болып бәрі сол жерге жиналады. Ол жерде Раджу мен Чандру да жүр. Сонда қасына Имран келіп, әлгі аты шыққан сендерсіңдер ме? Осы деңгейлерінде жүре беріңіздер. Менің деңгейіме секіріп көрсеңдер, ит сияқты сендерді атып тастаймын дейді. Чандрудың ашуы келіп қалады. Раджу оны сабырлыққа шақырады. Ол жай айтты, бірақ іс жүзінде оны жасай алмайды дейді. Бірақ Чандру қайта-қайта есіне алып, жыны келіп отырады. Раджу қасына келіп, егер сен оны көргің келсе, мен саған әкеп беремін дейді. Чандру болса, сен оны ұстап алдың ба? Ұстап алдың ба дейді. Сөйтсе Чандру оны байлап қойған екен. Сосын екеуі сол жерге келіп, не болды? Бізді ит сақты атқың келді ме? Кім едің соншама бізге қалай жүруді үйрететін дейді. Чандру Имранның айтқан сөздерін қайталайды. Не вмешивайся в наши дела. Или мы пристрелим тебя, как собаку. Раджу оған, біз сені ұрлап әкеттік, демек сені өлтіреді аламыз дейді. Солай кетіп қалады. Раджу Имранды қалай ұстап алғанын Чандруға айтады. Артынан Чандру Раджуды бір жерге әкеліп, мына көлік саған дейді. Көлікті қарап қалса, ішінде Джива отыр екен. Раджу не істерін білмей қалады. Чандру оған, сен жұмыс деп жеке өміріңді ұмыттың. Сенің адалдығыңа еш күмән жоқ, бірақ бір жұма бойы маған хабарласпа. Жеке өміріңмен рахат алшы дейді. Солай Раджу Джива екеуі біраз қыдырып жүреді. Раджу тіпті Дживаның әкесіне қызын сүйетінін айтады. Бір кезде Раджу мен Дживаға оқ ата бастайды. Раджу көлікке отырып өздерінің адамдарына қоңырау шала бастайды. Чандру қайда дей бастайды, бірақ байланыс үзіледі. Сосын адамдар үйілген жаққа барса, ол жерінде Чандру жатыр екен, көз жұмыпты. Раджу жылай бастайды. Ашуланып, кім оны жасады? Имран ба, кеттік оған дейді. Қасында өзіммен бірге жүретін адам бар. Есімі Карим еді. Бір кезде жолда тоқтап Раджу, егерде мен болғанда осы жерде дей бастайды. Сонда Карим, егер болсаң не істер едің дейді. Раджу бұрылып қалғанда Карим оны атып тастайды. Раджу суға құлайды. Амар осыны Кришнаға айтып оқиғаны аяқтайды. Бір кезде алыстан көлік келе жатады. Амар Кришнаға, мына жігіт өте қауіпті, сен тығыл, егер ол біліп қойса қиын болады дейді. Келген Карим екен. Ол бір жас жігітті ұрып жатады. Амар оған, ол балаға тиіспе, оның кінәсі жоқ дейді. Карим ескерту жасап кетіп бара жатқанда артта отырған жігіт Кришнаны көріп қалып, соны Каримге айтады. Карим тоқтап Кришнаға жақындап, не болды? Ағаң үшін кек алуға келдің бе дейді. Карим оған, мен өлтірдім сенің ағаңды деп айтып тұрады. Карим өзінің адамына тапанша беріп, оны өлтір дейді. Амар Каримге тиіспе деп жатқанда бір дауыс шығып қалады. Сөйтсе Кришна деп жүргені мүлдем Кришна емес, сол Раджу екен. Ол аузынан өзінің ағашын шығарып қалады. Бәрі шошиды. Амар болса жас балаға, есікті жап, ешкім қашпасын дейді. Ал Раджу бәрін тарсылдатып ұра бастайды. Соңында Каримге қарап, сатқын оңбаған деп оны атып тастайды. Предатель. Сосын ол Амарға қарап, әзірше сатқындарды таппайынша мен Раджу емеспін, Кришна болып жүре беремін, ешкімге айтпаңдар дейді. Амар оны өзінің үйіне әкелген екен. Ат жарысы болатын күні Раджу сол жерге барып өзінің шопырын тауып алады. Есімі Джеки еді. Қуып жетіп неге қаштың дейді. Сонда Джеки, мен қорықтым, себебі Чандруды өлтірді, сосын сені өлтірді деді. Содан кейін мен де өлемін бе деп бәрінен қорқып жүрдім дейді. Сол күні Чандру мен мені барғызбай қойды, Джонни маған келмей ақ қойсын деді дейді. Раджу болса Джонни деп қалады. Джонни әрдайым жүретін жерге Раджу барып, оны ұстап алып, ұрлап әкетеді. Джонни болса Раджуды көріп таң қалып қалады. Сосын ол мен емес, оның қасында Джеки жүретін деп өтірік айта бастайды. Сонда қасына Джеки келеді. Тығырыққа тірелген Джонни бәрін мойындайды. Сол күні Чандрумен бірге мен болдым. Джекидің қоңырауына мен жауап беріп отырдым. Бәріміз керекті жерге келгенде қонақ үйге Имран келді дейді. Имран болса бұларды қаруға тақапты. Бірақ Чандру өзінің төбелесімен бәрін жеңіп, енді Имранға атылайын деп жатқанда қасындағылар Имранға сатылып, керісінше Чандруды ұстап алады. Раджу дәл осы уақытта қоңырау шалады. Тұтқаны Карим көтеріп, бәрі жақсы дей салған екен. Осы кезде Чандру, мен тек шындық достығына білемін, ал Раджу сендер сияқты оңбағандарды, сатқындарды өлтіреді және сені де өлтіреді дейді. Имран оған бірнеше пышақ нұсқаған. Осыны естіп отырған Раджу жылап отырып Джонниді атып тастайды. Артынан Раджу Кришна болып Маноджидің бизнес орталығына барады. Алдындағы осы жерге келген еді. Оны адамдар қуады. Раджу болса Маноджидің бір адам ұстап алып, Манодж қайда деп сұрайды. Сонда ол, Манодж келесі күні келеді деп қалады. Содан бір екі күннен кейін Манодж келеді. Сосын сынған терезесін көріп, кім бұны істеді дейді. Олар болса камерадан қарап, мына жігіт дейді. Сосын
Ağasın Krishna kaytadan ol şirge keledi. Manoj karsı alıp, sen kimsin sonçama deydi. Sonda Krishna, men Raju'dun inisimin, ağamdı izdep jürmin. Ol osında dep aytı deydi. Manoj bolsa, sen müldem oksamaysın ağa deydi. Osı kezde Imran qoğrau şaladı. Manoj onumen söylese ketedi. Sosın Manoj Krishna'a jaqındap, senin ağan ölgen deydi. Krishna oğan, jok, ol tırı, ol qazır osındamın dedi deydi. Sonda Manoj adamdarına, tez arada izdengder onu deydi, jere saladı. Sonda Krishna közildirgin şeşip, ağızdan ağaşın şağırıp, özünün Raju ekenin kürstedi. Sosın Manoj'da da satkın dep atıp ketedi. Это твой предатель. Содан кейін бір түнгі клубта Имран сөйлеп тұрады. Раджу оны атып қалғанда Имран күле бастайды. Бұл арнайы экран. Мен қазір осында емеспін дейді. Мен сенің тірі екеніңді түсініп қойдым дейді. Раджу қарап тұрып кетіп қалады. Ал Имран өз адамдарына Раджуды тауып алсын деп бұйырыпты. Имранның адамдары Раджуды іздеп шалдың үйінде жүрген бір қара киінген қызды алып кетеді. Артынан ол жерге Раджу келеді. Сосын ол: "Уайымдамаңыздар. Мен қыздарыңызды тауып әкелемін" дегенде Амар оған негізі ол қыз Джива еді. Ол сен өлді дегенге сенбей уақытша осы жерде тығылып жүрді. Әзірше сен кек алмайынша ол өзін көрсетпейін деп шешті дейді. Сондағысы Раджуға қызмет етіп жүрген қыз ол Джива екен. Дживаны Имранның адамдары ұстап алып қинап жатады. Сол кезде Раджу келіп қалады. Ол бәрін тарсылдатып ұра кетеді. Сосын Дживаны алып оны Амарға таксиге отырғызып жібереді. Одан кейін қалғандармен төбелесіп жатқанда оны қаруға Имранның оң қолдары жақындары ұстап алады. Олар Раджуды Имранға келеді. Имран болса бітті енді сен өлесің деп тұрғанда Имранның өзінің адамдары керісінше Имранға қарсы шығады ғой. Тапаншасын Имранға тақайды. Сондағысы Раджуды көлікке салып алып бәрі келе жатқанда Раджу Имранның адамдарын сатып алған екен. Сосын Раджу: "Кезінде сен менің адамдарымды сатып алғансың. Осыны мен сенен үйрендім" дейді. Одан кейін Раджу Имранға ашумен бірнеше рет пышақ нұсқайды. Оның бытышын шығарған соң ол кетіп бара жатып жаңағы адамдарын да өлтіріп тастайды. Сатқындық жасаған екінші рет жасайды деп қалады. Одан кейін ол қайтадан Дживамен еліне кетпек болғанда бағанағы такси соған: "Сен мүлдем басқа нәрсеге келген сияқтысың" дейді. Сосын тағы да оған қарап: "Сенің балдағың қайда" дейді. Сонда Раджу аузынан ағашын шығарып қалады. Таксист болса: "Раджу хай" деп шошып кетеді. Осылайша кино аяқталады.